Ассаламу алейкум. Хабар арнасында бүгіннің басты жаңалықтарын қорытындылаймыз. Студияда Жігер Сәрсен. Алда көретіндеріңіз. Алматы сары аймақта бетперде тағу міндетті ме? Тағы қандай шектеулер енгізіледі? Алтайда 6000 көлік апаты. Елімізде жол көлік оқиғаларының көбеюіне не себеп? Қазақ тарихына тағы бір олжа. Түркістан облысында сарматтық жауынгер әйел жерленген қорым табылды. Қазақстан Еуроодақпен кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық жөнінде келісімге қол қойған Орталық Азиядағы тұңғыш ел. Бұл туралы мемлекет басшысы Еуроодағының президентімен телефон арқылы сөйлесуінде айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Шарль Мишель ынтымақтастықты арттыру туралы сөз қозғады. Әңгіме барысында өңірлік және жаһандық күн тәртібіндегі мәселелер жан-жақты талқыланды. Сөз соңында ел президенті Шарль Мишельді Қазақстанға сапармен келуге шақырды. Қарақалпақстандағы тұрақтылықты қамтамасыз ету жөніндегі бастама дер кезінде қабылданған шешім. Өзбекстан президентімен телефон арқылы сөйлескен Қазақстан президенті осылай деді. Қасым-Жомарт Тоқаев Өзбекстанда жоспарланған конституцияға өзгерістер енгізу жөніндегі референдумның сәтті өтуіне тілектестік білдірді. Бұл оқиға бауырлас өзбек елін жаңғыртуға бағытталған ауқымды саяси және әлеуметтік-экономикалық бағдарламаларды жүзеге асыру үшін маңызды қадам болады деді мемлекет басшысы. Өзбекстанның бас прокуратурасы осы Қарақалпақстанда болған оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғады. Тергеу жұмыстары мемлекеттік қауіпсіздік қызметі, бас прокуратура және ішкі істер министрлігінің құзырында. Мамандардың айтуынша, Нүкісте 2 күнге жалғасқан заңсыз шеруге кінәлі ретінде Ел қызметінде газетінің редакторы ұсталды. Бұдан бөлек қару иеленіп, тәртіп сақшыларына қарсылық білдірген 516 адам абақтыға қамалды. Олардың басым бөлігі тергеуден соң көп ұзамай үйлеріне қайтарылды деп хабарлады қадағалаушы орган өкілдері. Ресми мәліметке сәйкес 18 адам қаза тауып, 243 жараланған. Оның 38-і полиция қызметкері. Еске салайық, Қарақалпақстанда 1-2 шілде күндері конституциялық реформаға қарсы шеру өткен оқиға орнына Өзбекстан президенті барып, Қарақалпақ республикасының егемендігіне қатысты баптар өзгеріссіз қалатынын жеткізді. Ал конституциялық тұрақтылықты бұзғандар мен заңға бағынбағандар жауапқа тартылады деді Шавкат Мирзиёев. Осы елдегі заңға сәйкес конституциялық тұрақтылықты бұзуды көздегендер 10-нан 20 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал 50-ге жуық қазақстандық Өзбекстан шекарасынан елге өте алмай отыр. Олар 3 күннен бері Дәуіт ата тәжен өткізу бекетінде қалып қойған. Ақпараттық жүйенің істен шығуына байланысты бекет 1-ші шілдеден бері жабық тұр. Осылайша шекарада тұрып қалған қазақстандықтар президентке бейне үндеу жазған. Айтуларынша ақша да, азық та таусылған, жатар жерде жоқ. Аптап ыстықтан шаршаған балалардың дене қызуы көтеріліп жатыр. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров отандастарымызды елге қайтару үшін Өзбекстан тарапымен келіссөздер жүргізіліп жатқанын айтты. Еліміздің ішкі істер министрлігі жолдағы қауіпсіздік бойынша жарты жылдықтың қорытындысын шығарды. Статистика әлі де көңіл көншітпейді. Жыл басынан бері 6000 көлік апаты болған. Жараланғандар мен қаза тапқандар қаншама? Ал көлік қақтығыстарының басты себептері қандай? Тілшіміз Ердәулет Ыбырайұлы талдау жасап көрді. Көлік апаты. Ол қазір әдеттегі жеңіл-желпі қақтығыс түрінде емес. Міне, күні кеше ғана Атырау облысында болған жағдай. Қатты соқтығыстың әсерінен тонналаған автобус бүйіріне жатып қалған. Toyota Camry автокөлігінің 2002 жылы туылған жүргізушісі басқару жүйесін игере алмай, яғни қауіп кетіп, қарсы бағытта келе жатырған Хайгер автобусына соқтығысқан. Автобус салонында 30 жолаушы болған. Сол көлік оқиғасы салдарынан автобустың 6 жолаушысы алған дене жарақаттарымен Жылой аудандық ауруханасына жатқызылды. Атыраудағы көлік апаты бір мысал ғана. Еліміз бойынша жарты жылдықтың статистикасы жаға ұстатады. Осы жылдың 6 айында, ағымдағы жылдың Қазақстанда 6000-нан астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Онда 947 адам қаза тауып, 8110 адам әртүрлі дене жарақатын алған. Жол көлік оқиғаларының себептеріне де талдау жасалыпты. Олар дұрыс маневр жасамау, қарсы бағытқа шығу, жаяу жүргіншілер мен велосипедшілердің қозғалыс ережелерін елемеуі. Ең қауіптісі жылдамдықты сақтамау. Апаттардың 95%-і тап осы соңғысы себепті орын алады екен. Көлік апаттарынан келетін материалдық шығында айтарлықтай қомақты. Тек Тараз тас жолындағы оқиғаның өзінде 10 көлік зақымдалып, 4-і өртеніп кетті. Бір кісі көз жұмып, ондаған адам жарақаттанды.
Сала мамандары мәселені бейне бақылау камераларының санын арттыру арқылы шешуді мақсат етуде. Жаңа технологиялар тек қалада ғана емес, үлкен жолдарда да көптеп қолданылады. Сол арқылы жүйткігендерді айтпағанда, орташа жылдамдықта асырған тұлғалар да өз әрекеті үшін жауап беретін болады. Мәселені шешу үшін мұндай тың шешімдер керек ақ айтпесе, елімізде жыл сайын көлік апаттарынан орташа есеппен алғанда 20 мың адам жарақаттанады. Сондай-ақ 2 мың кісінің өмірі қиылады екен. Мамандардың айтуынша, бұл соңғы 5 жылда қайталанатын тұрақты көрсеткіш. Ердәулет Ыбырайұлы, Дархан Күнту, қорытынды жаңалықтар. Өңір жаңалықтарынан. Ақтөбе облысында құрылысы қарқынды жүріп жатқан халықаралық деңгейдегі автожол ауыл тұрғындарының наразылығын туғызды. Бестамақ елді мекеніндегі жұртты көлік дәлізінің округ орталығынан өтетіні алаңдатып отыр. Себебі төрт жолақты жол түссе көше тарылып, адамдардың жүріс тұрысы қиындайды. Тіпті қайғылы жағдайлар жиілеуі мүмкін. Ал жауапты мекеме өкілдері бекітілген жобаны тез арада өзгерту мүмкін емес деп отыр. Тараптардың пікірін тілшілеріміз біліп қайтты. Бестамақ ауылы болашақта пайдалануға берілетін Ақтөбе Атырау Астрахан тас жолының бойындағы елді мекендердің бірі. Алайда күре жолдың құрылысы қарқын алып, мұнда жақындаған сайын жергілікті тұрғындардан маза кеткен. Себебі онсыз да көлік ағыны бір толастамайтын 2 шақырымнан асатын ауыл ортасындағы көшеде шу көп. Ал халықаралық маңыздағы жол түссе, онда қауіп көбеймек. Жолдың арғы бетінде дүкен бар, мына бетінде мектеп бар. Мен немерелеріме қалай барамыз? Дүкеннің өзіне жетектеп шақ жүгіреміз. Машиналарды көріп отырсыңдар ғой, панам таппайды күндіз-түні. Ал оның алдан қалай кешеміз? Тұрғындар ауыл ортасынан түсетін төрт жолақты жолдан адам өміріне төнер қауіп орасан деді. Ал дәл осы жол бойында бірнеше тұрғын мен ірілі ұсақты мал талай темір тұлпардан зардап шеккен. Әрі олардан тарайтын улы газдың өзі ауаны ластайтынын алға тартып отыр. Сондықтан жобада көрсетілген жолдың ауыл сыртынан өткенін қалайды. Проекті өзгеру өте қиын, мен білемін. Бірақ сужение мына Бестамақтың шетінен сужение болу керек. На две полосы. Мынаның ішінде төрт жол қалай кіргізесіңдер? Мына кіргі мүмкін емес. Ана забордың қасынан өтеді онда машиналар. Мұны ауылдық округ әкімі де мойындап отыр. Бірақ ол пайдалануға берілгеніне 50 жылдан асқан елді мекеннің орталық жолы осы ауқымды құрылыс кезінде жаңаланып қалғаны дұрыс дейді. Алайда ауылдықтардың қазіргі көтерген мәселесін тиісті ұйымдарға хат түрінде де жеткізіпті. Мемлекет жаңағы сараптамадан өткізілген, мемлекетпен бекітілген тапсырыс бойынша жасалып жатқан үлкен экономикалық жоба. Сондықтан қазіргі уақыттарда халықтың талабын әлде ескерілетін болады. Тұрғындар талабының ескерілетін Қазавтожол ұлттық компаниясының өкілдері де айтып отыр. Бірақ 2017 жылдан бері өткізілген қоғамдық тыңдаулар мен кездесулерден жергілікті жұрт әлі бір шешімге келмегенін алға тартуда. Ал жоба бойынша ауыл ортасынан бірінші санатты жол түссе, жаяу жүргіншілер үшін бірнеше жерден жолақтар, бағдаршамдар, тіпті өткелдер салып жарықтандыру қарастырылған. Ал көше бойындағы үйлерге тақалып салынатындай мәселе туындамайды дейді. Себебі құрылысқа кедергі болатын нысандар әлдеқашан сатып алынып сүрілген. Егер халық айтса, мен ашығын айтайын. Мына жолды сыртпен алып кету керек десе, проект бірнеше жылға енді ол тоқтатылады да, пока временно мына жолмен жүре береді. Бірақ ол енді шешім қабылдау үшін көлік жолдары комитеті бар. Осы сұрақтарды сонда көтеретін боламыз. Ауылдықтардың наразылығын туғызған Ақтөбе Атырау Астрахан тас жолының құрылысы қазір қызу жүріп жатыр. Биыл тағы бір бөлігін іске қосу көзделген. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе облысы. Павлодарлық құтқарушылар шомылуға қауіпті орындарға QR кодтар орнатып жатыр. Ең басты мақсат қайғылы оқиғалардың алдын алып, халыққа суға түсуге тыйым салынған учаскелер туралы ақпарат беру. Яғни судың тереңдігі, ондағы шұңқырлар және тіркелген оқыс оқиғалар туралы мәліметтер топтастырылған. Соңғы 5 жылда Ертіс өзенінің терең әрі ағыны күшті аумақтарында 34 адам суға кетіпті. Арасында жеткіншектер де бар. Мамандар қала аумағында аса қауіпті 25 орынды анықтаған. Солқы мөлтек ауданындағы оң жақ жағалауда орнатылған белгінің астында ақырғы 5 жылда 7 адам суға батып кетті. Осыған байланысты өзіміздің талдау жұмыстарын жасап, осы белгілерді орнатып, осы белгілердің астына арнайы QR кодтарды орнаттық. Батыс Қазақстан облысының шаруалары тіршілік нәрінен тарығып отыр. Мәселен, Бірлік ауылының іргесіндегі су қоймасы құрғап қалған. Сөйтіп балық шаруашылығын дамытпақ болған шаруалар шаш етектен шығынға батыпты. Бірнеше жыл бойы салған шабақтары қырылып қалған. Мамандар биыл көктемде аймақтағы су қоймаларының арнасы кемеріне келгенін айтады. Алайда көшім каналы арқылы алынатын суды шаруашылық аумақтарына жеткізуге кедергі көп. Мәселенің мән-жайын әріптесім Талғат Серікқалиұлы зерделеп көрді. Бір кездері балығы тайдай тулаған, бақасы қойдай шулаған сулы, нулы жер еді бұл. Сол саялы мекеннің қазіргі сиқы осындай. Өкінішке қарай мұндай жағдай аудан аумағындағы барлық су қоймаларына тән дейді шаруалар.
Жаңа қалалық Қажымұхан Борашев өз қожалығына қарасты жердегі су қоймасын бірнеше жылға жалғалған мақсаты тауарлы балық шаруашылығын өрістету еді. Ол үшін Ресейден тұқы ағамур мен дөңмеңдайдың 100 мыңдаған шабағын әкеліп салды. Онысы өсіп өне бастаған соң көл басында қона жатып тұнықтан балық аулайтындар қатары көбейгенді. Бірақ соңғы бірнеше жыл бойы көлге су түспеді. Тіршілік нәрін жеткізетін арналарды арам шөп басқан. Қазір балық түгілі төрт түлікті асырау қиындап кетті дейді шаруа. Kanal tazalanmasa, bizde onda hükümetin gömük olmasa bizim kolumuzdan kilidin çaremesi oldu yani. Bu aranda cana kaz vatkoz deyip kaz su çarı cana bizim oğulsudağı su da aldı hep durmadan. Bırak aldı alattın su da kalkmanın beri, jayanca attın beri javup az koğalı kölüne aşık koyup durup bırak kilometkan su yok bu yerge. Әлі күнге шейін бір тамшы су жоқ. Біз қазір судың ортасына келіп қалдық та, бұрын. Көлік тұрған жерде бұрын жағалау болды. Судың тұрған жері сол жерде ғой енді. А, енді мына жағымыз қалай? Мына жағымыз енді көріп тұрсыңдар ғой енді. Судың жоқтығын өздерің қараңыздар енді. Осындай қиындықтарға қарамастан шаруа көлді жалғалу мерзімін тағы 10 жылға ұзартқан. Егер арнасы қайта толса, бастаған істі аяғына жеткізеріне сенімді. Мынау каналдың көлге құяр тұсындағы құбыр, бұл арадан су шапшып жатар күнді қорықшылар да асыға күтіп жүр. Өйткені судың жоқтығы табиғатқа кері әсер тигізіп жатыр. Су бар кезде құсы да болды, аңы да болды, балығы да болды, бәрі болды. Қазір дым да тіршілік жоқ. Елсорда 5 жыл 6 жыл болды су жоқ. Кеуіп отыр табы осындай ғой. Елсор деген енді кезіндегі енді бүкіл бір ауданда асырып тұрған су ғой енді бұл деген. Жаңғала ауданындағы шаруашылықтар үшін жайық көшім суғару суландыру жүйесінің маңызы зор. Олар Киров, Бітік, Дөңгелек және Петемар су қоймалары. Биыл жайық суы 2 мәрте көтерілді. Соның арқасында аталған су қоймаларына 200 миллион текше метр су жиналған. Бүгінгі таңда Петемар су қоймасынан өтеді келет. Петемар су қоймасы толып тұр. Сосын мына одан деген шығаттарына Сәңкібай магистраль каналы арқылы мына Қоғалы көліне барады су деген. Бүгінгі таңда қазір мына осы екінші поезд бар еді, осыдан 12 шақырым, 12 километр жерден бастап экскаватор салдық. Қазір тазалап жатыр, шөп өсіп кеткен. Сол бір 20-25 күнде тазалап бітіреміз деген жоспарымыз бар. Қоғалы көліне тіршілік нәрі дөңгелек су қоймасынан алынады, бірақ әуелі каналдардың бойын тұтасқан қамыс пен арам шөптен арылту керек. Қазір мамандар көшім каналынан жететін судың кедергісіз ағуына күш салып жатыр. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, хабар, қорытынды жаңалықтар. Қарағанды облысының Ақтоғай ауданына көлікпен жету мұң болып тұр. Елді мекенге апаратын тас жолдың 16 шақырымын жөндеген мердігер компания қалған 104 шақырымын жарамсыз күйге түсірген. Ауыр жүк көліктері асфальтты езіп жіберіпті. Соның кесірінен автобустар бұл бағытқа жүруден бас тартып, ал таксилер жол ақысын аспандатып жіберген. Енді бүлінген жол қашан қалпына келтіріледі? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы айтып берсін. Жолымыз адам төзгісіз жағдайда. Балаларымыз қаладан бері қарай шыққанда жанымыз шүбірікке түйіп отырамыз. Облыс орталығына қатынайтын жалғыз жолды жарамсыз күйге түсірген құрылысшыларға жергілікті жұрттың өкпесі қара қазандай. Небәрі 120 шақырым қашықтықтағы автобанға жету бүгінде мұңға айналған. Бізде шойын жол жоқ, әуе қатынасы жоқ. Бізге тамақ досы жолмен келеді. Жаңа бүкіл нәрсе осымен келеді. Ауру адамдарды досымен тасиды бізде жол бойымен. Сондықтан қазіргі жағдайдағы жолымыздың жағдайы қиын. Ағой, Ақсуайұлы, Ақтоғай, Балқаш бағытындағы бұл облыстық маңыздағы жолдың 16 шақырымына жуырда ғана орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Ол үшін қазынадан 800 миллион теңге қаражат бөлініпті. Алайда қаладан асфальт тасыған жүк көліктері тас жолдың қалған 104 шақырымын тасталқан еткен. Жүк көліктерінің салмағынан тіпті Үшарал ауылы маңындағы суағар да сынып кеткен. Енді тұрғындар ерте көктемде ауылды су басама деп қауіптеніп отыр. Өкінішке қарай енді соның кесірінен автобус жүргізушілері де бұл бағытқа жүруден бас тартып отыр. Ал такси құны бірден 1000 теңгеге өсіп 4000-ға жеткен. Аудан орталығына тауар жеткізетін фирмаларда келуін сиретіп, кәсіпкерлер зардап шегуде. Жер жұмсақ кезінде олар грузовой машиналар жіберді де, трассада. Езіп жүрді бүкіл жерді. Көріп отырсыздар. Шашылып жатыр машина. Міне бүгінге фардың несін жоғалтып алдым, ободогын жоғалтып алдым. Осылай жүрміз енді. Аудан белсенділері бұл мәселені айтып, құзырлы мекемелерге талай мәрте хат жазғанмен жауап жоқ. Енді олар сотқа жүгінгелі отыр. Енді бұл мәселелер бойынша жаңа облыстық басқармаға мәслихат депутаттарының тарапынан сауалдар да жолданды, бірақ басқарма тарапынан нәтиже жоқ. Қазір сотқа беру процестері жүріп жатыр. Басқарманы содан кейін жаңағы Қостанай жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігін қазір енді облыстық сотқа береміз.
Жумусқа тапсырыс беруші тарап бұл жайдан хабардар. Олар бүлінген жолды кезең-кезеңмен қалыпқа келтіруге уәде беріп отыр. Ал әзірге ой-шұңқырды тегістеуге мердігерді міндеттеген. Ендігі жылға 60 шақырым жоспарлануда. Ол қазір 30 шақырымға уже ведомстволық экспертиза бар, бізде сметалық құжаттама дайын. Қазір тағы да 30 шақырымға қосымша жасалынып жатыр сметалық құжаттама. Енді жыл сайын бір 30-60 шақырымнан жасасақ, бір 3-4 жылда бітіреміз. Ал оған дейін тұрғындарға қауіп жолмен қатынаудан басқа амал жоқ. Ең бастысы бар жолды тас талқан еткендер жауапсыз қалмаса екен дейді тұрғындар. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақымбаев, Зарина Зұлпықар, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін Алматы коронавирустың таралуы бойынша сары аймаққа ауысты. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі Ержан Байтанаев мәлімдеді. Алматыда коронавирус жұқтырғандар саны 16 маусымнан бастап артқан. Зерттеулер бойынша бүгінде ковидпен ауыратындардың артуына стелс омикрон штамы әсер еткен. Енді мегаполисте жаңа қаулыға сәйкес әр 6 ай сайын коронавирустық инфекцияға қарсы екпе алу, ревакцинациялау қажеттілігі туралы халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізу, вакцина салуға болмайтындарды және науқаспен байланыста болғандарды қашықтықтан жұмыс істеуге ауыстыру қарастырылған. Сондай-ақ жабық жерлерде маска кию ұсынылады. Қаулы 7 шілдеден бастап күшіне енеді. Атырау облысында құс тұмауының тіркелуіне байланысты үй құстарына вакцина салына бастады. Кешеден бері 2000-ға жуық тауық пен 500-дей қаз үйрек егілді. Мамандар әзірге үй құстарынан ауру белгілері анықталмағанын айтады. Алайда Каспий теңізінде жағдай күрделі. Аса қауіпті инфекциядан қашаған кен орнындағы жасанды аралдарда 3000-дай шағала қырылып қалды. Сондай-ақ Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватындағы Шалыга аралында да 2500-дай құстың өлексесі табылған болатын. Бірінші кезекте енді Атырау қаласын егіп атқан себебіміз, мына Каспий теңізі Атырау қаласына жақын болған жерде, бірінші буферный зона, соны егіп, бірінші кезекте соны жолға қойып отырмыз. Қазіргі таңда 7 округтің 4 округ егіліп бітті, енді қалған 3 округте екпе жұмыстары жалғасып жатыр. Депутаттар ел өңірлеріндегі маңызды проблемаларды зерттеп жатыр. Кейін мәселелерді үкіметпен бірлесіп шешетін болады. Президентке есеп берген мәжіліс төрағасы осылай деді. Ерлан Қошанов Аманат партиясының жұмысы туралы баяндап берді. Жер аманаты жобасы аясында игерілмеген немесе заңсыз берілген жерлер мемлекетке қайтарылып жатыр. Ал ауыл аманаты жобасы аясында ауыл тұрғындарына ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірудің жаңа құзыреттері үйретіледі. Осыған жалпы саны 7,7 миллион адам болатын 2400 ауылдық округ қамтылады. Ал Ақтауда Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының өкілдігі ашылды. Орталықта жұмысшылардың әлеуметтік еңбек мәселелері, жеке және заңды тұлғалардың өтініштері қаралады. Бұл туралы президенттің қабылдауында болған Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының басқарма төрағасы айтты. Мағзұм Мырзағалиев Маңғыстау облысындағы әлеуметтік тұрақтылықты сақтау үшін жүргізіліп жатқан жұмыстар мен мұнай-газ химиясы саласындағы жобалар жөнінде де ақпарат берді. Атырау облысындағы полипропилен шығаратын зауыт тамыз айында іске қосу жоспарланып отыр. Кездесу соңында мемлекет басшысы бірқатар нақты тапсырма берді. Жыл басынан бері өзен кең орындағы мұнай өндіру көлемі өкінішке орай жоспарлық көрсеткіштерден төмен болып отыр. Яғни күн сайын біздің мұнай өндіру көлемі 1000-1200 тоннаға төмен. Сондықтан да осы бағытында біз қазір жұмысты күшейте бастадық. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымы мен балық аулау субсидиялары туралы жаңа келісімге қол жеткізді. Бұл туралы президент қабылдауында болған премьер-министрдің орынбасары, сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов айтты. Ол солтүстік оңтүстік көлік дәлізі мен Транс-Каспий халықаралық бағытындағы жобаларды іске асыру туралы да мәлімдеді. Президент сыртқы сауданы жандандырып, шетел нарығындағы Қазақстан өнімдерін ілгерілетуді тапсырды. Және ішкі нарықты қамтамасыз ету үшін негізгі азық-түлік тауарлары экспортын реттеу қажет екеніне баса мән берді. Сыртқы экономикалық әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағаларының өсуін көріп отырмыз. Оның барлығы бүгін импортталатын бағаларға да әсерін беріп отыр. Ішкі нарықта мына бағаларға күрт өсуге шараларды қабылдау туралы тапсырма берілді.
Parlament Meclisi deputatlarının öngörlerge jumıs sapar bastalganın jaña aittık. Ak Jol Partiyası frakciyasının müşesi Berik Düsenbenov Абай облысының орталығы Семей қаласында университет ұжымымен кездесті. Жаңа облыстың құрылуына байланысты өңірде жаңа мәселелер туындаған. Соның бірі әкімшілік ғимараттардың жетіспеушілігі. Жиында Семей ядролық сынақ полигонынан зардап шеккен азаматтарға ерекше мәртебе беру жайымен өзге де әлеуметтік мәселелер талқыланды. Мақсатымыз халықпен тағы да бір жолығып, біздің сайлаушыларымызбен кездесіп, олардың жаңағы аманат тілектерін, тапсырмаларын елді қаз толғандырып отырған мәселелерді Астанаға жеткізу. Көтеріп жүрген мәселесінің мына шешімін табуының өзі, осы Абай облысының ашылуының өзі соның бір шешімі болып тұр ғой. Ал мүмкіндігі шектеулі ерекше балалар тәрбиеленетін орталықта бейне камералар орнатылмаған. Тиісті жөндеуге де қаражат жоқ. Бүгін Нұрлы жүрек әлеуметтік қызмет көрсету орталығын мәжіліс депутаттары аралап, жағдайды өз көздерімен көрді. Ғимарат ескі болғандықтан күрделі жөндеуді талап етеді. Кембағал балаларды қарайтын арнайы бөлмелерге міндетті түрде бейне камера орнатылуы тиіс. Оның үстіне орталықта ерекше балаларға қарайласуға көп адам келісе бермейді. Сол себепті мамандардың жалақысын көтеру керек. Депутаттар әкімдікке кіріп, орталықтың жағдайын оңалту үшін қаражат сұрауға бекініп отыр. Айта кетейік, жақында ғана орталықтың бұрынғы басшысына 179 миллиард теңгені жымқырды деген айып тағылып, 7 жылға сотталған еді. Қазір Нұрлы жүрек орталығында 300-ге жуық бала тәрбиеленеді. Оның жартысына жуығы сол жерді паналайды. Видео наблюдение дейді ғой, соны қарастыру керек. Соның ішіндегі балаларға спортпен шұғылдану үшін және спорттық құралдар да керекті деп ойлаймыз. Тағы да кухнясын көрдік. Көп құралдар ескірген екен, оның түгелін бәрін жаңарту керек. Бұл жерде әр балаға бір адам қарауы керек. Маман тапшы, мүмкіндігі шектеулі балаға қараймын деп қызметкерлер өздерінің денсаулығына да зиян келтіріп алуы мүмкін. Жалпы психологиялық тұрғыда ауыр жұмыс. Сол себепті әлеуметтік қызметкерлердің еңбекақысын тағы көтеру туралы ұсыныс айтатын боламыз. Елімізде 1 миллионнан аса отбасының тұрмысы төмен. Мардымсыз жалақы көптің көңілін көншітпей тұр. Кейбір әлеуметтік сала қызметкерлерінің айлығы тіпті 75 мың теңгеден аспайды. Сондықтан халық табысын арттырудың маңызы зор. Мұны Аманат партиясы жанындағы республикалық отбасы және халықты әлеуметтік қорғау қоғамдық кеңесінің мүшелері жақсы түсінеді. Олар әзірленіп жатқан жаңа әлеуметтік кодекс жайында пікір білдіріп, ел азаматтарын қолдауға қатысты ұсыныстарын айтты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осы жылы әлеуметтік кодекс жобасын парламентке енгізеді. Жалпы әлеуметтік кодекстің басты міндеті әр азамат мемлекеттен қай жағдайда қандай көмек ала алатындығы реттеу. Сонымен бірге әлеуметтік кодекс әлеуметтік сферадағы бүкіл заңдарды бір кодекске бір жерге біріктіреді. Жалғастырайық. Орталық Азия елдері саудаға келгенде сараң өзара ымыра жоқ. Мысалы, Еуропа елдері арасында алыс-беріс 60%-ке жете қабыл болса, Орталық Азиядағы 5 мемлекет арасындағы сауда-саттық көрсеткіші небәрі 15%-ке жетер-жетпес. Мамандар мұның бір себебін ақпараттың қол жетімсіздігінен көреді. Еуропалық одақ Орталық Азияның 5 еліне ортақ жобаны қаржыландырды. Ол Орталық Азия саудаға дайын деп аталатын онлайн сауда порталы. Бүгін елордада Қазақстандық сауда порталы ашылып, ресми түрде іске қосылды. Жаңа порталдың көмегімен кәсібін енді ашқан кәсіпкерлер 50 тауар түрі бойынша барлық ақпаратты оңай әрі лезде ала алады. Бұл жоба әсіресе шикізаттық емес сектордағы шағын және орта бизнеске үлкен көмек болады, дейді үйлестірушілер. Егер сіз жаңағы ұн өндіруші компания өзіңіздің бірінші экспорттық операцияңызды жүргізгіңіз келсе, осы порталға кіріп, экспорт или импорт және транзит үш түрлі жаңағы форманың біреуін таңдап, одан кейін қажетті тауар түрін таңдап, басып, ішіндегі жаңағы қандай құжаттар экспортты бастағаннан елден шыққанға дейінгі барлық құжаттардың тізбегі шығады. Құжаттың үлгісі. Қанша төлену керек, неше күнде ол құжатты алатындығы көрсетті. Жыл басынан бері 7415 этникалық қазақ қандас мәртебесін алды. Міне, алдарыңызда тұрғандай, атам екеніне табан тіреген олардың басым бөлігі Өзбекстаннан келген екен. Одан кейін Қытай, Түркменстан, Монголия және өзге де елдер қатарласады. Қандастарымыздың басым бөлігі Алматы, Маңғыстау, Түркістан және Жамбыл облыстарынан, сондай-ақ Алматы мен Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларында қоныстанған.
Көбісі еңбекке қабілетті екен. Олардың 62%-нің екі қолға бір күрек ұстауына шамасы бар, ал зейнеткерлер шамамен 14%-ке жуықтайды. Жалпы тәуелсіздік алғалы бері елімізде 1 миллион 100 мыңға жуық қазақ ата жұртына оралған екен. Енді жаһан жаңалықтарына тоқтала кетейік. Жыл басынан бері әлемдегі ең бай 500 адамның дәулеті 1,14 триллион долларға кеміген. Мұны Bloomberg агенттігі хабарлады. Бұған әлемдегі құнды қағаздардың құлдырауы әсер етіп отыр. Мысалы, Tesla компаниясының басшысы Elon Musk 62 миллиард долларынан айырылса, Amazon компаниясының негізін қалаушысы Jeff Bezos 63 миллиард долларын жоғалтқан. Десе де Elon Musk әлі де әлемдегі ең бай адамдардың көшін бастап тұр. Екінші орында Джефф Безос. Ал үшінші орында француз бизнесмені Бернар Арно. Украина әскері Лисичанск қаласынан шегінді. Бұл туралы Украина қарулы күштерінің бас штабы мәлімдеді. Осылайша Луганск облысы түгелдей Мәскеудің бақылауына өтті. Ұлыбритания барлаушылары Ресей армиясы Донецк облысына бет алып, Донбастағы ұрыс әрі қарай жалғасады деді. Ал Ресей ақпарат құралдары Белград қаласында әуе соққысынан 5 адам қаза тапқанын хабарлады. Ресейдің қорғаныс министрлігінің мәліметінше Украина жағынан .U ракеталары жіберілген. Мысырдың Қызыл теңіз жағалауында акуланың шабуылынан 2 адам қаза тапты. Оқиға оңтүстіктегі Хугарда қаласында маңында болған. Мұны елдің қоршаған ортаны қорғау министрлігі хабарлады. Қаза тапқандар Румыния мен Австрия азаматтары. Қайғылы жағдайдан кейін Қызыл теңіз жағалауында бірнеше жағажай жабылды. Оқиғаның себебін анықтау үшін арнайы комиссия құрылған. Ал Пәкістанда автобус жардан құлап 19 адам мерт болды. Тағы 14 жолаушы жараланды. Оқиға елдің оңтүстік батысында болған. Алдын ала мәлімет бойынша нөсер салдарынан көлік тайғанап жолдан шығып кеткен. Түркияда жылдық инфляция деңгейі 80%-ке жуықтады. Бұл соңғы 24 жылда болмаған көрсеткіш. Өткен айда тасымал құны 2 есе, ал энергия ресурстарының бағасы 2,5 есе өскен. Азық-түлік пен сусын да қымбаттап барады. Елдің қаржы министрлігі баға жыл соңына қарай төмендейді деп уәде беріп отыр. Қазақ тарихына тағы бір олжа. Шымкенттік археологтар осыдан 2000 жыл бұрын өмір сүрген әйелдің обасын тапты. Тарихшылардың айтуынша, бұл қатардағы адам емес. Өйткені оның жанынан жебе, сада, қанжар мен алтын жалатылған моншақтар, қола зергерлік бұйымдар табылыпты. Жер астында ғасырлар бойы көміліп жатқан заттар қатты бүліне қоймаған. Профессор Александр Подушкиннің айтуынша, бұл Сармат тайпасына жататын жас шамасы 50-дегі жауынгер әйел болуы мүмкін. Сам по себе курган, он в пределах 22-25 метров. Қорымның диаметрі 22-25 метр. Бұл жерге атақты адамның жерленгенін оның өлшеміне қарап айтуға болады. Ол белгілі бір топтың қолбасшы әйелі де болуы мүмкін. Шәрбат ауасы шалқар даласы бар таңға жайып өлкемізді насихаттау мақсатында Neo Nomad 2022 акциясы басталды. Еліміздің түкпір-түкпіріндегі 20 фото аймақта суретке түскен туристке қазіргі заманғы көшпенді атағы беріліп, арнайы сый жасалмақ. Елордадан бастау алған бұл жоба арқылы елдегі туристерге ұсынылатын орындар тізбесі жасалатын болады. Министрліктің бастамасы, сол бастаманы енді елорда болған екен біз алғашынан бастап бірінші болып жасап жатырмыз. Бұл жоба басқа еліміздің басқа 20 өңірінде қолдауын табады. Қазір біздің білімімізше жаңадан жасалып дайындалып жатқан жерлерде бар. Сондықтан бұл жобаның мақсаты еліміздің жаңағы туризмнің дамытуына ықпал жасау. Енді кезекті Айбек Қабылшаның спорт жаңалықтары топтамасына берейік. Жексенбі күні ел назары елордаға ауды. Бас қалада бас қосқан палуандар Қазақстан барысын анықтады. Осымен 11-ші мәрте шымылдығы түрілген турнирдің бас жүлдесі қызылордалық Мақсат Исағабыловқа бұйырды. Жарыс барысында 2014 жылғы жеңімпаз Мұхит Тұрсынов пен былтырғы күміс жүлдегер Ғалымжан Қырықбай сынды басты фавориттердің жауырынын жер ескеткен сырт тумасы финалда маңғыстаулық Нұрдәулет Жарылқапов пен кім мықтыны анықтады. Салмағы 150 келі тартатын Нұрдәулетті жығуға Мақсаттың шамасы жетеді ме деп күмәнмен қарағандар да болды. Алайда өзінен анағұрлым ауыр қарсыласын алып ұрған қызылордалық палуан күш атасын танымайтынын және бір мәрте дәлелдеп жарқын жеңіске қол жеткізді. Yeah!
Қазақстан барысы атанған Мақсат Исағабылов чемпиондық белбеуімен қатар 25 миллион теңгелік сыйақыны қанжағасына байлады. Сондай-ақ шәкіртін жеңіс тұғырына жеткізген қызылордалық жаттықтырушы Кенеев Болат Бапкерге 3 миллион 500 мың теңгенің сертификаты табысталды. Осы жерге Қазақстан барысына шығарда анам айтқан тұғын, түс көрдім балам, екі ауызды мылтық ұстап тұр екен, сен Алла қаласа Қазақстан барысын жеңесін деген сөзі бар тұғын. Аллаға шүкір осы жеңісімді әке-шешеме, бауырларыма, барлық жерлестеріме арнаймын, жаңа Қазақстанға арнаймын жеңісімді. Елорда күні қарсаңында жеңімпазды анықтаған спорттық шаралардың бірі волейболдан Жұлдыз Лига кубогы болды. Өнер иелері мен бақ саласының қызметкерлері арасында өткен республикалық додада 8 команда бақ сынады. 4-4-тен 2 топқа бөлінген командалардың ішінде қарсылас шақ келтірмеген Хабар ұжымы мен блогерлерден құралған алматылық Бөкей командасы бас жүлдені сарапқа салды. Құрамында кезінде кәсіби волейболшы болған бүгінде танымал блогер Кристина Карапетян сынды шебер ойыншылар бар командаға қарсы бар өнерін салған хабарлықтар намысты қолдан бермеді. Алайда қанша тырысқанымен кәсіби қыз-жігіттерге шамасы келмеген әріптестеріміз 2 сет қорытындысы бойынша есе жіберіп күміске қанағат білдірді. Жалпы алып қарайтын болсақ, бүкіл республикадан келген медиа саласының барлық командаларын біз жеңдік. Енді бұқаралық ақпарат құралдары арасында Хабар чемпион деп айтсақ болады. Енді Алматыдағы ең команданы көріп тұрсыздар. Олар әрине құрама жан-жақтан жиналған үздік ойыншылар деген. Ал біз өзіміз тек қана Хабар агенттігі болып осындай жетістікке жеттік. Бүгіннің бас жаңалықтары міне осылай қорытындыладық. Эфирде есен сау көрсек. Хабар жүрмесін.